Сәлем! Бұл Вайпуфая жарнасы. Бұл арнадан біздің күншығыс елі Жапониядағы саяхаттарымызды көре аласыз. Біз саяхатқа алдын ала дайындаламыз. Жолда кездескен жандарға беретін кәдесыйымызда әрдайым жақын жерде тұрады. Саяхатымызға ғаламат саяхат деген атау бердік. Ғаламат саяхатымыздың басында біз өзіміз оқитын Цукуба қаласынан халықаралық Нарита әуежайына жол тарттық. Наритадан Жапонияның ең оңтүстігінде орналасқан Окинава аралына жетіп, Наха қаласына қондық. Наха қаласында ЮНЕСКО-ның мәдени мұралары қатарына кіретін Шури сарайына барып, Окинава әлемі саябағында жергілікті халықтың Эй сабиін тамашалап, кәдесый сататын апаймен сұхбаттасып, оған Қазақстан шоколадын сыйлап, жағажайда сәл демалып, әрі қарай Фукуока қаласына ұштық. Ол жаққа жетіп, интернет-кафеде қонып, келесі күні Ноконошима аралын араладық. Келесі бағыт Канзаки қаласы. Бұл қалаға біз 2400 жыл бұрын Жапон жерін мекен еткен халықтың тарихымен танысу үшін келдік. Саябақ бізге қатты ұнады. Мұндағы гид ағалар тарих, мәдениет, әдет қорып, жерлеу рәсімі туралы егжей-тегжейлі айтып берді. Содан соң біз бұл қаладан Нагасакиге жол тарттық. Қалада Қытай жаңа жылы тойланып жатқан кезге тап болыппыз. Мұнда біз Инаса тауына көтеріліп, қаланың түнгі көрінісін тамашаладық. Келесі күні бейбітшілік саябағында танысқан ағаймен жалға көлік алып, келесі қалаға аттандық. Алдымен Нагасакиден Шимабараға көлікпен жетіп, әрі қарай теңіз жолы басталатындықтан көлікпен бірге кемеге міндік. Шағалаларға жем беріп, Кумамотоға тез ақ жетіп қалдық. Сол жерден әрі қарай көлігімізбен Кагошима қаласына жеттік. Ол жақта біз сөнбеген жанартау орналасқан аралды велосипедпен араладық. Келесі күні Кагошимадан Миядзакиге бет алдық. Мұнда біз Аошима аралындағы тағдырларды тоғыстыратын Аошима ғибадатханасына келіп, мұндағы әсем табиғат пен мамыражай күйге тамсанып мәз болдық. Содан соң Миядзакиден Кумамотоға автобуспен жетіп, енді гүлдеп келе жатқан сакураны тамашалап, самурай Като Киомаса тұрғызған Кумамото сарайының тарихымен таныстық. Кумамотодан соңғы нүктеміз Беппу қаласына келіп жеттік. Мұнда біз 100 градустан жоғары температурадағы ыстық бұлақтарды көріп, ондағы қайнап жатқан жұмыртқаларға таңғалып, шағын хайуанаттар саябағын араладық. Осылайша біз Жапонияның ең оңтүстігінде орналасқан Окинава аралынан бастап, Кюшу аралын қосқанда барлығы 8 префектурада болдық. Бірақ саяхат бұл жерден бітпеген еді. Енді ғаламат саяхатымыздың екінші бөлімін назарларыңызға ұсынамыз. Ендеше ғаламат саяхаттың екінші маусымын Хоншу аралында орналасқан Шимане префектурасынан бастаймыз. Сәлем достар, сіздермен бірге Вайпуфаяж. Бүгін ғаламат саяхат жобасы өз жалғасын табуда. Бүгін біздің саяхатымыздың бірінші күні. Және біз өзіміздің жапондық досымызбен машинамен Шимане деген префектураға кетіп бара жатырмыз. Досымыз бізге бір күшті жаңағы ерекше жерлерді көрсетем дейді. Бізбен бірге болыңыздар. Идзумо қаласы. Синтаистік мифтердің отаны,
жапондар үшін киелі жер. Жапон халқының наным сенімі осы жерден бастау алған деседі. Ал мұндағы Идзумо ғибадатханасы Жапонияның ұлттық қазынасы саналады. Біз мұнда Обон мейрамына тұспа-тұс келген екенбіз. Обон мейрамы 13-15 тамыз аралығында атап өтіледі. Жапондар бұл күндері өмірден өткен туыстарын, жақындарын еске алып, ғибадатханаларға барады. Сондықтан, жаңбырға қарамастан, бүгін мұнда адам көп. Біз Идзумо Тайша деген ғибадатханаға келіп тұрмыз. Бұл ғибадатхананың тарихы жайлы айтып кететін болсақ, Жапонияның Кодзики деген ең ежелгі көне жазбаларында осы ғибадатхана жайлы жаңағыдай жазбалар болған екен. Яғни ол осы ғибадатхана өте көне заманнан болғанын көрсетеді. Нақты қай жылы бұл ғибадатхана тұрғызылғаны белгісіз, бірақ 700-ші жылдары бұл нақты болған 700-ші жылдары нақты болған делінеді осы ғибадатхана. Және де бұл ғибадатхана осы жапондардың синтоизм деген дінінің ішінде көп деген құдайлар барды. Соның құдайлардың ішіндегі ең маңызды құдайының осы жерде өмір сүретін жері деп айтамын, осы ғибадатхана ішінде деп айтады. Сусану деген құдай осы ғибадатхананы өз әйелімен демалу үшін салғызған екен. Бұл аңыз бойынша. Иә, аңыз бойынша. Мына жерде егер де дұрыстап қарайтын болсаңыздар, артында тау жақтың барлықтары бұлтты болып тұрады деген осы. Оның себебі осы жерде Сусану мына жердің бәрін бұлтты болып тұратыны, әйел екеуі демалған кезде ешкім ешқашан да олардың мазасын алмау үшін осы жерде әдейі тұмандатып қояды екен. Тұмандатып қойған екен деп айтады аңыз бойынша. Қазіргі заманға келетін болсақ, бұл ғибадатхана жаңа тағдырлардың тоғысуы, яғни эн-мусуби деп аталады жапонша. Екі тағдырды қосу, яғни адамдарды қосу, адамдардың тағдырларын қосу деген ғибадатхана. Яғни осы ғибадатханаға келіп, адамдар жаңағы өздері сыйынып, жаңағы біреулер үйленем дейді, мысалы біреулер өз жұбымды табам дейді, сондай ниетпен келіп сыйынады екен қазіргі заманда. Сол тағдырлардың тоғысуын мына жіп білдіреді. Ол тек қана мына ғибадатханада емес, бүкіл эн-мусуби, яғни тағдырларды тоғыстыратын бүкіл ғибадатханаларда осындай белгі болады, жіптің белгісі. Осы ғибадатхананың алдында осы жіптің болғаны осы ғибадатхананың эн-мусуби ғибадатханасы екенін көрсетіп тұрады. Және де бұл ғибадатхананың ішінде жұмыс істейтін монахтар туралы айтатын болсақ, олар ежелгі кезден бері, яғни бұрынғы заман 700-ші жылдары, 70-ші емес, одан да бұрын қалай салынды бұл ғибадатхана. Содан бұрын сол кезден бері ең бірінші адам қалай болды, содан бер әлі де белі үзілген жоқ деп айтады. Яғни соның балаларынан баласына беріліп отырған, атадан мұраға қалған монахтардың өмір сүретін орны болып табылады. Және де бұл монахтардың ең бастапқы, ең бірінші монах осы жердегі жұмыс істеген, ол Аматерасу күн құдайы бар Жапонияда. Сол Аматерасудың сүйікті ұлы деп атайды, кенже ұлының бірі. Осы жердегі бірінші монах болып, әлі күнге дейін белі үзілген жоқ. Және де бұл неде ғибадатханада екі отбасы ғана монах қызметін атқара алады. Олар Сенге мен Китадзима деген екі отбасы ғана монах қызметін атқара алады деген жерде. Сосын тағы мына жердің жан жағында тағы мектептер бар делінеді. Және осы ғибадатханада ғана жаңағы оқытылатын десек болады ма, үйретілетін ерекше медитация түрлерін үйретеді екен. Біз жаңа ғана ғибадатхананың эн-мусуби деген жерінде болған болатынбыз. Қазір біз енді ең негізгі бөлімі құдайдың өмір сүретін жеріне барайын деп жатырмыз, ғибадатхана сол бөлімінде. Қазіргі түрін біраздан кейін көрсетеміз, бірақ бұрында мынандай болған деседі. Мына жерде мынандай ағашқа мынандай
лестница сияқты жасалған. Басқалдақ сияқты жасалған. Үлкен ғибадатхана болған көрінет. Қазір мандай тек қана ағаштың кішкентай бөліктері ғана қалған екен. Мандай болғанын қайдан біледі деген сұрақ туындайтын болса, және алдын айтып кеткен Кодеки деген кітапта осылай турасындай болған деген сипаттама бар екен. Сондықтан соған байланысты, соған қарап, осыны соған болады. Жаңа сымбат айтып кеткен суреттегідей, ағаштардың орнына негізі 2005 жыл бойы бұл жерде жаңағыдай реконструкция жүргізген екен. Және ағаштардың орнына мына тағы бір кішкентай ғибадатхананы салып, ғибадатхананың ең негізгі бөлігі жаңағы Құдайдың мекен ететін ханасы, ол ең жоғарғыда орналасқан және оған ешкім кіре алмайды. Қазір бізді әртүрлі префектураларға апарып, аралататын досымыз өз-өзі жайлы айтып кетеді. Hi, konnichiwa. Iwagaki Takahiro to moshimasu. 今、早稲田大学の大学院の博士課程の2年生です。で、僕は5年ほど前からカザフに行くようになりまして、カザフの文化や歴史やいろんなことを勉強してきました。最近はナウルズのお祭りに参加して、その文化的な意味やどんな人がどんなことをやっているっていうようなことをインタビューしたり、実際に観察したりして研究しています。またクムスについても、牧場に行って、クムスを実際に、飲んだり、牧場の人たちと生活をして、クムスの、栄養的な効果であったり、文化的な意味だったり、を、勉強しています。これからアイダナ、ソンティ、シンバトと一緒に、日本を一周してきます。皆さんぜひ見てください。この神社ではまずお賽銭を投げた後、2回大きく礼をします。で、4回手をいただきます。そしてもう一度礼をします。Достар, біздің осы Идзумо ғибадатханасына саяхатымыз аяқталды. Өз мәресіне жеттім. Достар, артымыздағы мына MSB-ді көріп тұрсыздар ғой. Тығыз және өте қатты байланған. Және біз сіздерге де жақындарыңызбен, сүйіктілеріңізбен осылай тығыз және үзілмес байланыста болуларыңызды тілеймін. Сіздермен болған Вайпо Қояш. Келесі видеода көріскенше.